Османның бүгінгі бөлімінде Осман өзінің қас жауы Кучарды және де оның қасындағы жендеттерін өзінің айласы бойынша тұзаққа түсірмекші болады. Оның бірден бір себебі одан құтылу керек. Себебі егерде Кучардан құтылмаса, Кучар оның баласы Алайеддинді және де қызы Халимені тұтқындап алып, оны олжайтуға алып бармақшы. Немесе сол мезетте өлтірмекші болады. Сол себепті Осман алдын ала қамданып, барлығын жоспар бойынша жалғастырып жатыр. Осман өзінің қол астындағы қызметкерлеріне, бектеріне айтып, Кучарға арналған тұзақты дайындатып жатты. Сол кезде Осман: мен саған Кучар әлі көрсетемін тұзақтың қандай болатынын, деп айтып жатты. Ал Орхан болса, жер Құтаймен бірге және де басқа бектермен бірге Алайеддинді іздеп жатты. Алайеддинді табу керек, себебі таппаса Кучар оны өлтіріп немесе олжайтуға алып барып береді. Дәл қазіргі таңда Алайеддин Кучардың қармауында, оны өзінің жұбайымен бірге қамап қойған. Ал Орханның іздеп жатқан себебі, екеуі жанжалға келіп, Орхан оны бетінен ұрып жіберген болатын. Ұрғанда Алайеддин намысқа тырысып, сол себепті жанжал шықпасын деп кетіп қалған болатын. Ал егерде дәл қазіргі таңда Орхан және де оның бектермен бірге Алайеддинді тауып алмаса, ол өліп қалуы мүмкін. Сол себепті дәл қазіргі таңда соны іздеп жатыр, барлығы жабылып. Анасы, бала және де қарындасы Халиме барлығы да қосылып Алайеддинді іздеп жатыр. Себебі моңғолдың қолына түскеннен кейін оның тірі қалуы ектал екенін біліп жатыр. Жалпы негізінде бұлардың ізге шығуының себебінің бірі Халиме болатын. Анасы Халиме мен Фатманы бірге орманға жібереді. Сол мезетте Фатма мен Халиме сөзге келіп қалып, Халиме Фатманы шұңқырға итеріп жібереді. Себебі Фатма Халимеге ашулы: сен бізді біліп тұрып тозаққа, отқа итердің деген себеппен ашулы болады. Сол кезде анасы артынан барып Халимені тауып алады. Солай бұлар Алайеддиннің олжайтудың қолында екенін біліп қояды. Сол кезден екеуі бірге соны іздеуге күміс шығады. Ал осы кезде Халиме айтып жатыр: ана егер де менің қашып кеткенімді білсе, ағаларым, әкелерім маған ренжімей ма деп. Осман бала айтады: жоқ қызым, ренжімейді, себебі сен олардың қызысың. Сен дәл қазір маған қарағаныңдай оларға қарап дәл осылай құшақтап жіберетін болсаң, олар саған ешқандай ренішін білдірмейді, деп қыз айтады. Сол кезде екеуі бірлесіп Алайеддин бекті іздесуге кіріседі. Анасы бала оған күш жігер беріп: кәнеке Халиме, өзіңнің өнеріңді көрсет, мен сенен бір мақтаныш сезімін алайын деп Халимеге айтқан мезетте Халиме жаңағы моңғолдардың бір жібін тауып алады. Соны тауып бала анасына көрсетіп, сол жерден барлығы бірге аттануға кіріседі. Баланың осы мезетте жүрегіне бір үміт үйеленгендей болды. Баламды табамын-ау деген бір сәттік ләззат, бір жүрегіне махаббат, бір күш-жігер бергендей болып, әрмен қарата осы тұсқа кетті деп барлығы соның арқасынан жүгіріп кете береді. Кучар мен оның жендеттері Османның құрған тұзағына қарата келе жатыр. Дәл осы жерде Осман: келіңдер қанеке, мен сендерге көрсетейін мұсылман еліне шапқанның қандай болатынын, деп айтады. Сол мезетте Османның құрған тұзағына олар жендеттер түсіп, жан-жақтан садақтар атқылай бастайды. Сол кезде Кучар келеді, Кучардың жендеттері келеді. Барлығы бірге жаңағы атылып атқан садақтарға, орманша жауған садақтардың ішіне кіріп кетеді. Сол кезде Осман айтады: мен саған әлі де көрсетемін, дейді. Түрік еліне тескен жендеттерді әлі де көрсетемін деп бұларға Осман айтады: қаны шабайық, дейді. Сол мезетте бірақ әлгі кәпірлер Османды жаулап алады. Кәпірлердің қақ ортасында қалған Осман ешқандай саспастан, қорықпастан Боранға айтады: боран, біз бұл жерден қалай да болса шығамыз, бізге тек қана күш керек, бізге күшті де жігерді де Алла береді, деп сол мезетте барлығы бір-бірімен айқас-шайқасқа түседі.
Османның бір мықты жері ешқандай жерде ешқашан саспайды. Әр кез әрқашан өзінің қарсыластарын жеңуге тырысатын болады. Шайғазып екінші бір тұзағына қарсы келе жатады. Осман Кучарға дайындаған. Сол мезетте Осман айтады: «Сен әлі мені білмепсің, мен ешқашан бір тұзақпен де жүрмеймін», деп өзінің екінші қойған тұзағына дайындалып жатады. Сол кезде Кучар аң-таң болып қалады. Бұл қалайша сонда деп. Осман айтады: «Менің еліме де жеріме де тиіскен адамдарды мен аямаймын», деп сол кезде айтады. Ал Кучар болса: «Мен сенің әлде де балаңды да қызыңды да өлтіремін», деп жатады. Сол мезетте Осман өзінің қол астындағы бектеріне айтады: «Ал қанекей бектер, келесі тұзағымызға дайынбыз», деп айтады. Сол кезде Кучарды аң-таң болады, қалайша сонда деп. Сол мезетте екінші тұзағы дайын болып, жендеттерді өлтіруге кіріседі. Екінші тұзағын көрген кезде олжа айтудың, Кучардың түрін көрсеңіздер ғой. Сол мезетте өте қатты аң-таң болып, «Мынау не ол? Бұл қалай сонда? Бұл қай жерден?» деп тағы да бір тұзағын түсіреді. Аспаннан сетканы түсіріп, өңкем моңғолдардың үстіне жауып, Кучардың аузын аштырып қояды. Мына бір шеттен садақшылары шығып, олардың барлығын шетінен қырып жатады. Сол жерде Кучардың аузы ашылады. Ал Осман болса: «Әлі мен сендерге көрсетемін», дейді. Сонымен әрмен қарата Осман өзінің еліне, жеріне тартып кетеді. Солай Кучар Османның құрған тұзағына алданып қалдым ба деп қатты іштей ызаланып ашуланады. Осман болса: «Әлі мен бұл тұзақтың алды», деп өзінің еліне қарай кетеді.